Міне, бұл біздің бас кейіпкер және оның достары. Мә, брат, көрсеші бір рет. Зато кайф аласың. Е, жарайды, бір көргеннен түк те болмайтын шығар. Міне, көрдің бе? Бәрі осыдан басталады. Сенің екінші рет көру мүмкіндігің 99%. Көрдің бе? Есірткінің соңы осындай жағдай алып келеді. Өкініштісі, сенің де өміріңде осындай жағдай болуы мүмкін. Осындай жағдай орын алмас үшін әр жағдайға жоқ деп айта білуіміз қажет. Қазіргі таңда нашақорлыққа жол жоқ.